Ертіс өңірінде зиянкестермен күрес басталды. Шыбын-шіркейдің дернәсілдері ауадан да жерден де жойылып жатыр. Биыл дезинсекция жасалатын жер аумағы айтарлықтай ұлғайды. Бұл жұмыстарға 500 миллион теңге бөлінді. Ертіс өзенінің суы плюс 25 градусқа дейін жылыды, яғни улау шараларын бастауға болады. Дер кезінде уламаса масақ қанаттанып көбейіп кетеді. Ал ондай жағдайда күресу қиындайды. В этом году все очень затянулось. Биылғы жылы дернәсілдер кеш тамыды. Өйткені ертіс суы кештеу жайылды. Өткен жылы улау шаралары ертерек басталған. Дернәсілдің қанатқа тұруына жол бермеуіміз керек. Ертіс аумағындағы жайылының адам аяғы баспайтын жерлері Ан-2 ұшағымен ауадан өңделіп жатыр. Алдағы күндері тағы бір әуе көлігі қосылады. Арнайы ертінді өзен жайылымның 900 гектарына себілген. Сегодня до обеда мы провели 7. Бүгін түске дейін аспанға үш рет көтерілдік. Қазір жұмыстар жалғасып жатыр. Ертінді даярлап қойдық. Улау жұмыстары кешке дейін жалғасады. Бір баққа бір тонна 200 литр биоертінді құйылып жайылымға себіледі. Мен аппаратураның жұмысына жауаптымын. Қирап қалмауына жол бермеймін. Дер нәсілдерді әуеден улау жұмыстары бір ай бойы жүреді. Жәндіктер ұя салған 15 мың гектар жер өңделеді. Басты мақсат масалардың ұшып кетуіне жол бермей, дер нәсіл күйінде жою. 27 мың гектар авиа және барьердік улау жұмыстары жүргізіледі. Сонымен қатар ертістің бойымен баржалық әдіс арқылы және биологиялық препаратты құю үрдісі арқылы баржалық әдіс болып саналады. Бұның жалпы ұзақтығы, жалпы Ертіс өзенінің Павлодар облысы бойынша ұзақтығы 720 километрді құрайды ғой. Ертіс өзенінің 1133 шақырымы зиянды жәндіктерге қарсы өңделеді. Бір аптадан кейін шыбын-шіркейге қарсы күрес басталады. Баржалық әдіс арқылы өзен суына биопрепараттар құйылады. Мамандар зиянкестерді түбегейлі жоюға кепілдік бермейді, бірақ таралуын айтарлықтай азайтады. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар.